Ассаламу алейкум алаш жұрты. Сәлем Семей. Семей телеарнасының тікелей эфирінде Сәлем Семей бағдарламасы. Бүгін күн дүйсенбі, аптаның басы. Әсия әріптесіміз екеуміз алдағы 3 сағат көлемінде сіздермен бірге боламыз. Құрметті көрермендер. Доброе утро, уважаемые телезрители. Сегодня понедельник, и с вами программа «Сәлем Семей». Сегодня в студии я, Сия Куаныш. Мы будем с вами 3 часа. 2 часа будем общаться на тему передачи. Третий час программы посвятим телевикторине «Час удачи», в которой каждый из вас принимает участие по желанию, но тот, кому повезет больше, получит приз, предоставленный спонсором викторины. Ал енді хабарымызды дәстүр бойынша бүгінгі арналған ауа райы мәліметімен бастаймыз. Қарғылда аздаған қар жауады, күндіз 16, түнде 19 градус суық. Абыралыда күн құбылмалы, күндіз 17, түнде 20 градус нөлден төмен. Бесқарағайда аздап қар жауады, күндіз 12, түнде 15 градус суық. Барадулихада қар жауық деймал, күндіз 13, түнде 15 градус нөлден төмен. Қалбатауда аздаған қар, күндіз 13, түнде 18 градус суық. Көппектіде күн бұлтты, ауа температурасы күндіз 13, түнде 18 градус нөлден төмен. Үржарда күн құбылмалы, күндіз ауа температурасы нөл шамасында, түнде 8 градус суық. Ақсуатта күн құбылмалы, ауа температурасы күндіз 13, түнде 16 градус нөлден төмен. Аягөзде күн бұлтты, күндіз 16, түнде 19 градусқа дейін төмендейді. Семейде күн бұлыңғыр, күндіз 11, түнде 15 градус суық. Өскеменде күн аздап бұлттанады, күндіз 13, түнде 18 градус нөлден төмен. Курчатовта аздаған қар жауады, күндіз 12, түнде 15 градус суық. Міне, құрметті көрермендер, бүгінгі күнге арналған ауа райы мәліметімен танысып болыңыздар. Ал бүгін тарихтың еншісінде қандай атаулы елеулі күндермен есте қалды, алаштың айтулы күн айдарынан білетін боласыздар. В 1519 год Эрнан Кортес высадился с отрядом испанских конкистадоров на территории нынешней Мексики. 1871 жылы Түркияның мемлекет саяши және әскери қайраткері, Түрік Республикасының негізін қалаушының тұңғыш президенті Мұстафа Кемаль Ататүрік дүниеге келді. Год 1912 в Соединенных Штатах Америки основано движение The Girl Guides, впоследствии названное скаутским. В 1925 году родился Генри Максвелл Демпси, более известный под псевдонимом Гарри Гаррисон, американский писатель, фантаст и редактор. В 1947 году президент Соединенных Штатов Америки Гарри Труман публично выдвинул внешнеполитическую программу сдерживания СССР, названную впоследствии доктриной Трумэна. 1963 жылы Астана қаласының әкімінің орынбасары Қазақстан жастар одағы сыйлығының лауреаты Ермек Аманшаев дүниеге келді. 1964 жылы Қазақстан Республикасының премьер-министрінің орынбасары ауыл шаруашылығы министрі Өмірзақ Шөкеев дүниеге келді. 2005 жылы Қытайда қазақ диаспорасы Наурыз мейрамын атап өтті. Міне, құрметті көрермендер, бүгін тарих беттерінде осындай атаулы елеулі күндермен есте қалған екен. Бүгінгі біздің тақырыбымыз Казах телевизиясына 60 жыл. Сегодня мы с вами, с нашими гостями, поговорим об истории казахстанского телевидения. Казахстанскому телевидению 60 лет. Тема нашей передачи. Присоединяйтесь к разговору, вспоминайте номер телефона 53 15 64. Ну а сейчас предлагаем нашим зрителям посмотреть очень полезную рубрику «Советы врача». Дәрігердің кеңесі айдармен Сәлем Семей бағдарламасын әрі қарай жалғастырамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар, бізбен бірге болыңыздар. В зимний период в травматологический пункт в основном обращаются пациенты с ушибами, переломами, вывихами конечностей, да, в основном. Это все зависит от наших погодных условий. Чаще всего люди ломают запястье, голеностопный сустав. Это связано с тем, что во время падения выставляют конечности. Да? Наш травматологический пункт является
одним травмпунктом в городе, который обслуживает взрослое население. Здесь оказывается экстренная травматологическая помощь всем пострадавшим, вне зависимости от пола, возраста. Работаем мы без выходных, без праздников. Вот. 24 часа в сутки, как я говорил. К нам же обращаются пациенты с отморожением, с ожогами первой и второй степени. То есть те пациенты, которые могут получить помощь амбулаторно, не стационарную помощь. Это ожоги, отморожения первой и второй степени. Вы получили травму, все-таки упали, то в первую очередь, первые часы нужно конечность обездвижить, постараться, покой, приложить лед на ушибленный, поврежденный участок тела. И, соответственно, обратиться в больницу, либо вызвать скорую, если сами не можете ходить. Рекомендуем пациентам желательно не выходить во время гололеда. Если все-таки возможности нет не выходить, то одеть удобную, не скользкую обувь, либо одеть ледоступы, которые сейчас есть, на обувь одеваются. Передвигаться желательно группами, да, за ручку держаться, так меньше человек падает. Стараться ходить, переступая, то есть мелкими шагами по льду. Вот. Но если все-таки случилось, то наши двери всегда открыты для пациентов, могут в любое время обратиться. Превалирует количество у нас женщин среднего возраста, в основном с переломами лучезапястного сустава. В основном связано из-за чего женщины, потому что у них обувь неудобная, на каблуках часто ходят. Мужчины у нас чаще автолюбители, все на машинах ездят. Соответственно, процент женщин, которые ходят пешком, больше. Соответственно, и больше обращается в травмпункт. Лечение и реабилитация травматологических больных мы используем в своем отделении новейшие физиотерапевтические аппараты. И один из видов лечения – это у нас импульсная магнитотерапия. Эта процедура, она довольно распространена, так как имеет очень мало противопоказаний и дает замечательный эффект лечения таких пациентов. Аппараты серии Артромод, они предназначены для разработки поврежденных суставов путем пассивного воздействия на суставы, то есть они не вызывают активного сокращения мышц, и мы можем использовать их в ранний период восстановительный для профилактики осложнений, связанных с длительной иммобилизацией травматологических пациентов. Вот все эти пациенты, они предназначены для разработки различных суставов. К примеру, плечевой, локтевой, это уже тренажеры, тоже предназначены для пациентов наших больницы кардиологических, эндокринологических, пульмонологических. Дәрігер кеңесінің айдарын тыңдадыңыздар. Құрметті көрермендер, біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Қазақ телевизиясына 60 жыл. Қазақстанда көгілдір экранның сәуле шашқаны да жарты ғасырдан асты. Осы жылдары ол техникалық жаңғыру, шығармашылық күштердің өсіп, толысу жағынан да сан белесті бастан кешті. Ең алғашқы салмағы 100 келіде тұратын ауыр камиялардан тұтас салдарға әрең сиятын телеаппараттардан бүгінгі шағын, қолайлы, сапалы, сан қилы мүмкіндіктер бар сандық телевизияға дейін өзгерту, өсу дәуірін кешкен қазақ телевизиясына бүгінде міне құрметті көрермендер 60. Мы сегодня вспоминаем о тех, кто стоял у истоков развития казахстанского телевидения, и не только телевидения, казахстанской журналистики. В студии у нас архивист Наталья Владимировна Яковлева. Доброе утро. Прошедшими праздниками вас. Наталья Владимировна, действительно, вот ветераны, общаясь с ними сегодня, они вот вспоминают с таким энтузиазмом, как они ходили на работу, как это увлеченно все было для них. Потому как это было, наверное, ново, да, потому что 60 лет, если телевидению, и вот это само развитие, становление журналистики в нашем городе, ну, в целом в Казахстане, для них было, ну, как бы открытием, да. И мы знаем, что в архивах хранятся материалы. Да, мы хранители истории, да, мы хранители истории не только управленческой документации, но и личных архивов. Я вот сегодня хотела бы остановиться на двух людях. Вот Киселев Александрович, он работал 70-е, 80-е, 90-е годы здесь, может быть, даже многие его помнят.
Он работал учителем, пионервожатым. И вот в 1972 году он поступил ассистентом на кафедру педагогики и психологии педагогического института и работал нештатным корреспондентом Симпалатинской телекомпании, телерадиокомпании. А затем он на постоянную работу перешел сюда, работал редактором, ведущим. И здесь вот, вот такой вот есть его дневник, его рабочие записи. Ну, конечно, у творческих людей почерк своеобразный. Ну, кое-что, например, можно разобрать, но это история, это подлинник, это написано его рукой. Он создавал даже, по-моему, редактором молодежных многих программ был. Вот такие вот есть фотографии. Здесь, значит, телеклуб «Патриот» и телеклуб «Отвага». Вот такие. Давайте вот мы покажем. Да, вы знаете, очень интересные. Скажите, а как к вам попали эти материалы? Эти материалы были переданы довольно давно, где-то в 90-е годы это его передала мама. Кстати, знаете, похвально, когда вот близкие люди, ну ведь, видимо, она хотела, наверное, чтобы его имя было вписано в историю нашего города. Немалый вклад внес в развитие телевидения, потому что он анализ проводил каких-то передач, сам выезжал вот на какие-то сюжеты. И вот эти вот передачи, заседания вот этих клубов, он, ну это его практически его выдумка была. Ну, я думаю, что он вот он заслужил, чтобы его документы находились на хранении у нас, потому что вот сейчас мы его вспоминаем. И вот надо сказать, что много у нас людей заслуженных в городе, которые делали историю нашего города, но далеко не все понимают важность передачи документов на государственное хранение. Тем более человек был известен. Да. Но говорят, что он был очень талантливым. Вот Надежда Алексеевна Семенова. Она говорила, я просила написать воспоминания о нем. Она говорит, очень много мы с ним работали тесно, он был очень талантливый, он очень инициативный был, такой активный был товарищ. Поэтому вот мне бы хотелось сегодня, чтобы про него вспомнили. Это было сравнительно недавно, и, наверное, многие люди, вот кто с ним работал, может быть, сейчас как раз вспомнят про него. Действительно, и ветераны, и люди старшего возраста помнят его передачи, помнят. Да. Ну, он ушел из жизни в 99-м году, и, в общем-то, почти в расцвете сил. Может быть, еще много бы сделал, да. А известно сейчас, где его семья? Нет, я не знаю, это документы были переданы давно, видимо, может быть, после его смерти. И я еще тогда не работала, никто не помнит из наших сотрудников, только помню, что это передавала мама. Ну, не знаю. Может быть, у него, по-моему, семьи даже не было. Ну вот и второй товарищ такой, Макаров Евсей Моисеевич. Он родился в городе Никополь, Днепропетровской области, на Украине. И в 42-м году, ну, он был негоден к военнослужбе по состоянию здоровья. В 42-м году его направили в качестве специального корреспондента на облтелерадио. Ну, тогда, конечно, была во время войны работа была здесь очень серьезная, потому что сводки надо было передавать. Это практически сутками находились сотрудники. Вот. Вот он проработал годы войны, потом он в основном работал на радио. И ему в 1951 году, ему одному из первых в Казахстане было присвоено звание почетный радист. Вообще, надо сказать, товарищ очень творческий. Он писал литературные сценарии для радио, для телевидения, музыку, стихи, прозу, песни. Ну, это вообще это фонтан был такой творчества. И, в общем, послевоенные годы, он с 55-го года, он уже в основном работал корреспондентом наших городских газет. Вот такой вот есть документ в фонде. Это временное удостоверение киномеханика третьей категории. Вот это, знаете, это очень редкий документ. Практически, вот, наверное, у нас один такой, в одном фонде такой хранится. И каким органом выдавался этот документ? Ну, это государственная квалификационная комиссия при областном управлении кинофикации. Вот ему в 66-м году такое выдали удостоверение. Вот это вот его удостоверение. Так, ну, работника радио. Корреспондентом.
Вот знаете, это очень ценные документы. Ведь в основном вот сейчас это, ну, люди как-то даже выбрасывают, может быть, дома. Вот такой вот тоже удостоверение в том, что он действительно является уполномоченным. Казрадио телекомитета по Симпалатинской области. Вот такое вот. И вот такая вот еще есть фотография. Но телевидение, оно всегда с радио было связано. Вот такая вот очень редкая фотография. Это радиокомитет города Симпалатинска, 1950 год. Можно мы покажем? Пожалуйста, может быть, даже кто-то себя узнает или своих родителей. Это семей, да, город? Да, это город семей. Ну, Семипалатинск тогда назывался. Угу. Старый город. Ну, и Евсей Моисеевич, он здесь на фото? Да, он здесь на фото. Ну, если так, если быть точно. А, ну вот его немножко не очень хорошо видно, он там пол лица видно. Но это все равно, это очень прекрасно, что такая фотография. Может быть, вот была такая колонка в газете «Узнай себя на фотографии» или «Узнай кого-то на фотографии». Вот даже вот, по-моему, краеведы такую колонку вели, что, может быть, кто-то себя бы узнал. И вот, знаете, мне очень хотелось бы вот на таком моменте остановиться, что мы длительное время проводим переговоры с детьми Занарина Федора Владимировича. Но пока это у нас в таком тупике стоит. Вот хотелось бы очень бы хотелось, чтобы фонд такого заслуженного человека находился, личные документы находились в архиве. Потому что пока документы находятся в архиве, то есть люди будут вспоминать, выставки проводим, уроки проводим, вот выступаем у вас здесь частенько, публикации в газетах. Это ведь очень ценно, ведь и для детей тоже. Я бы вот хотела обратиться, но, конечно, может быть, они меня не увидят, не услышат, но еще раз, в очередной раз хотела бы обратиться к ним, чтобы они передали хоть какую-то часть документов нам. У него действительно очень много материалов было. Да, вот хотелось бы еще спасибо вашей администрации сказать за то, что они передали хотя бы нам материалы его, видеосюжеты. Передачи. Да, передач. Да, это мы взяли, мы комплектуемся видеосюжетами, киносюжетами, и его как раз вот очень много там записей, это просто очень ценный материал. Мы создаем страховые копии, чтобы где-то что-то, никаких там накладок технических там каких-то не было. То есть у нас есть фонд использования и страховой фонд, который мы можем задействовать в случае там каких-то неувязок. Ну а на какой стадии переговоры? Просто у него старшая дочь в России. Да, да. Ну вот та дочь, которая находится в Казахстане, она периодически сюда приезжает. И, в общем-то, мне общество краеведов при Иртыше, они тоже помогают в этом вопросе. В общем-то, она обещает, но пока не сдвинулось ничего с места. Ну, это действительно очень хорошая идея. Я думаю, что все сложится благополучно и. И мы люди, где-то поможем. Да, да, и люди нашего города будут помнить о нем, даже вот обращаясь в архив, посмотреть какие-то материалы, чтобы вспомнить. Это замечательно, когда проявляют инициативу сами еще горожане и приносят ценные материалы. Ведь история любого документа, любой фотографии – это уже история. Да. Сейчас кажется, что, может быть, это не имеет ни для кого значения, какой-то документ. Но через 10-15 лет мы ведь не знаем, какие документы будут востребованы. И поэтому мы, архивисты, я всегда говорю своим фондосдатчикам, никакую бумажку, даже если это вам кажется бумажкой, вы не выбрасываете. Мы специалисты, и мы будем разбираться, какие можно будет, допустим, действительно ликвидировать, а какие-то оставить для истории, для наших потомков. Как документы Макарова попали в архив? Документы Макарова передала семья, их принимала Силина Эльвира Николаевна. И, в общем-то, она очень тесно с ними работала, и практически она их проводила. В Израиле они уезжали, кажется. Она их практически проводила. Это очень хороший фонд, там очень много фотографий. Ну, просто, знаете, фотографии, это я вот считаю, это самый интересный материал на сегодня, потому что даже публикации в газете, взгляд сначала ты бросаешь на тот материал, где есть фотографии. У него очень много фотографий, и я... В 2015 году, к юбилею Победы, я давала публикацию, но он немножко там, в 41-м году он работал в фронтовой газете, тоже как бы журналистом. Я давала публикацию вот, про него именно в газету,
И его сын по электронной почте мне прислал благодарность. Угу. Видимо, наверное, он общается с кем-то из наших горожан, и они, видимо, ему отправили эту публикацию туда, вот в Израиль. Очень хороший фонд. Таких фондов немного у нас. Сейчас, например, вот опять к очередному Дню Победы мы опять призываем народ, хотя бы, может быть, какое-то письмо, какая-то фотография дома хранится. Мы призываем приносить, мы рады уже одному документу. И таких фондов, как у Макарова и Силина, ну, это вообще это наша гордость, можно сказать. Mm-hmm. Такие фонды. Я хормет көрмендер, семей телернасында 60 жыл ішінде, қазақ телесіне белді-белді журналистер, белді-белді техник қызметкерлер, өз саласының мамандар қызмет атқарғанбыз жақсы білеміз. Әр қайсысы халықтың жүрегінен орын алған жандар. Енді біз келесі кезекте бағдарламамызды осы қазақ телесінің 60 жылдығына арналған қысқаша сюжетпен жалғастырсақ, бұл сюжеттің тарихына тоқталып кетсек, семей телеарнасы өзінің 30 жылдығын кең көлемде аталып өткен болатын. Ол кезде семей облысы еді, қаншама 200-ге жуық семей телеарнасында қызметкерлер өз жұмысын адал атқарды. Міне осы мерейтой кешінен қысқаша бейне сюжетті тамашалап көрсеңіздер. Я телезрителей смогу заверить, что вот новое поколение журналистов, операторов, вот такие как Айнура, вот они у нас очень талантливые люди, и я уверен, что телевидение, которое они будут делать, программы, которые они создают и еще будут создавать, будут очень интересны. И я желаю тебе, Айнурочка, больших творческих успехов, чтобы, как сказать, нести эстафету, а нам смотреть и радоваться вместе с телезрителями. Мне біздің семей облыстық телерадиокомпаниясына 30 жыл толып отыр. Осы мерейтой қарсаңында мен өзім әріптестерімді, өзімізден үлкен ағаларымыз бен әпкелерімізді жастардың атынан құттықтағым келеді. Оларға әрқашанда дендеріне саулық, отбасыларына, жанұяларына бақыт, шаттық және еңбектеріне тек қана творчестволық табыс қана тілегім келеді. Мен де осы Маржан сөзіне қосыла отырып, барлығын құттықтаймын, зор денсаулық, мол бақыт тілеймін. Ну, молодости все присуще. Так вот я и говорю, мы передаем молодым эстафету вам держать. Спасибо. Ну, я могу сказать, что в наше время, такое нестабильное, можно сказать, и 30 лет такой юбилей, поздравить всех, пожелать им здоровья, самое главное, потому что здесь люди проработали по 10, по 20, по 30, в общем, лет. И самое главное, что многие сюда пришли сейчас на этот юбилей, и видел веселые лица, именно радостные такие, ходил по рядам, и видно, что радость еще не угасла в людях. И пусть эта радость всегда будет у них. Спасибо. Я присоединяюсь ко всем поздравлениям и пожеланиям своих ровесников и коллег, и хочу лишь добавить, что в человеческой жизни 30 лет всегда считается расцветом физических и моральных сил, сопровождается всплеском творческих возможностей. Надеемся, что это же определение можно отнести и к 30-летнему юбилею Симпалатинской студии телевидения. Казалось бы, на этом можно было и закончить передачу, если бы не еще одна глава. Міне, құрметті көрермендер, семей телеарнасының 30 жылдығы, қарап тұрсаңыз 90 жылдардың басы, кең көлемде аталып өтілді. Әрине, ол түсінікті жайт, ол кезде семей тек қана қала емес, бүгінгі ол кезде үлкен
шығыс қазақстан облысының орталығы облыс орталығы болатын баршамыз жақсы білетінбіз. Ол кезде жағдай да басқа, экономикалық жағдай да басқа болатын. Ол кезде Семей телеарнасында 100-ге жуық, 100-ден астам қызметкерлер үлкен ерлікпен, адал еңбекпен қызмет етті. Өздеріңіз жақсы білесіздер. Міне 30 жылдық көлемін кең көлемде аталып өтті. Қаншама жандар бүгінгі таңда өкінішке орай арамызда жоқ. Көбі қайтпас сапарға аттанып кетті. Бірақ арамызда бар журналистер, ардагерлер бүгін ортамызда өздерінің ақыл кеңестерін аямай үнемі бізге ақылдарын алған білімдерін ылғи үнемі бізге айтып жүреді. Вот то, что мы увидели с нашими телезрителями, это празднование 30-летия телестудии, Семипалатинской телестудии. Действительно, большой коллектив, да, очень много профессиональных творческих работников. За 60 лет казахстанское телевидение подарило зрителям вообще плеяду ярких творческих личностей, настоящих профессионалов. И вот вам, Наталья Владимировна, ну, так получилось, что пришлось поработать со многими и ветеранами, и сегодняшними сотрудниками телестудии. Скажите, как купе, и не то, чтобы поучаствовать, но и передачи снимались и про архив, да, и очень часто комментарии давали ваши специалисты. Какую из передач вы запомнили? Вы вообще знаете, нам очень приятно здесь у вас побывать, потому что мы ограничены вот в использовании своих документов. Мы не музей, чтобы мы могли такие выставки организовывать. Да, мы каким-то мероприятием, мы в Акимате, в театре, бывают выставки, конечно, вставляем, публикации, но они не могут раскрыть всех наших документов. И нам очень приятно, что горожане хотя бы вот в такой небольшой передаче узнают о наших людях, почетных людях, тех, которые вписали в историю какой-то вот свой отрывок. И вот, знаете, Федор Владимирович Занарин снимал очень хороший фильм к юбилею нашего архива, к 90-летнему юбилею. И этот фильм возили в Барнаул. Гульнара Тулеевна Касымова, наш директор, она возила в Барнаул на конференцию этот фильм. Знаете, там такое впечатление произвел вот на присутствующих, потому что мы показали работу архива изнутри. Мы показали, как мы используем документы, как мы работаем с документами, трепетно с каждой бумажкой. И знаете, вот сейчас мне вот такая вот мысль пришла в голову. Очень много действительно ветеранов у вас. А давайте мы создадим коллекцию документов ветеранов телевидения. Это будет история, которую у вас сложно сохранить, а вот у нас ведь она сохранится на века. И самое главное, что человек не только будет дома пересматривать свои фотографии, этим могут воспользоваться любые исследователи, любой человек, любой, который интересуется историей телевидения нашего города. Действительно, фотоснимков очень много, и можно сделать копии, если уж кто-то из близких не захочет прощаться с каким-то документом. Мы не претендуем на подлинники, конечно, ценность подлинника это очевидно, но мы не претендуем сейчас, мы претендуем хотя бы на копии, то есть личные документы человека, чтобы можно было описать его вклад. Его развитие как личность, как тем более все люди очень творческие. И я думаю, это было бы неплохо. Да. И у наших зрителей, возможно, остались какие-то снимки, да, какие-то материалы. Да, да, можно... да. Сейчас ценные даже виды города, например, 70-е, 80-е, может быть, даже 90-е годы облик так меняется. И ведь даже вот мы смотрим у Киселева, какая студия там, да, на фотографиях, какая сейчас у вас студия. Где-то все меняется, может быть, действительно, человек эти фотографии лежат в каком-то альбоме, он не придает значения, что они уже исторически ценные. Если сегодня мы говорим о 60-летии, да, казахстанского телевидения, то пройдет еще лет 20, 30, 50 лет, и все поменяется. А где можно будет посмотреть начало развития, конечно же, вообще, если не музей, то в архиве? Я вот еще раз хочу сказать, приятно, что вы нас приглашаете. И вот хотелось бы все-таки опять вспомнить Федора Владимировича. С ним было очень приятно работать. Вот знаете, иногда вот на каком-то мероприятии вот он подойдет, попросит дать интервью. Но все равно это волнительно, потому что это вот неожиданно так, не подготовлен ты там стоишь. И он всегда, у него такой мягкий голос такой был. Он с тобой как бы в программе, то как будто он беседует просто так, вот где-то вот на берегу речки. И ты запоминаешь, что ты вообще, тебя снимает оператор, что ты что-то говоришь. И всегда вот, когда мы приходили к вам сюда на прямой эфир, и мы выходили из студии, он нас встречал и говорил всегда,
умницы. Вы знаете, это очень ценно. Тут я часто вспоминаю вот это. Жақсының аты өлмейді, ғалымның хаты өлмейді деп қазақта айтқан болатын. Жалпы әрқашанда бұл кісі біздің жүрегімізде, есімізде, халықтың жүрегінде мәңгі қалады деген біз ойдамыз. Жалпы қаншама ардагерлер осы қазақ телевизиясына қызмет еткен, бүгінде өкінішке орай арамызда жоқ жандар, әрқайсы өз көрермендердің жүрегінен орын тапқан тұлғалар деп айтсақ та болады. Да, еще хотела добавить немного, Федор Владимирович, действительно, он очень любил фотографию, он любил снимать, он любил интересные снимки разглядывать, у него очень много в передачах использовались фотоснимки, и вот когда мы по своей привычке все на цифровых камерах храним, на флешках, в компьютере, и он нам постоянно напоминал периодически, как только вот какое-то мероприятие проходит, он видит, что мы снимаем, фотографируем, показываем ему фотографии с телефона или с компьютера. Он говорит, девочки, всегда распечатывайте. Да. Распечатывайте, не храните. Не храните только в распечатанном виде. Вот она история, вот сохранится ваша фотография. Снимок сохранит, говорит, вашу историю. А то, что будет в компьютере, это не факт. Да, все может сломаться, это исчезнуть. Да, а бумага есть бумага. И вот до сих пор периодически накапливается какой-то материал, снимки. Мы их обязательно распечатаем раз, ну, в полгода это точно, потому что вспоминаешь его наказы и следуешь им. Да, еще хотела бы остановиться вот на голосах. Ведь мы же, например, вот ваши голоса, мы же узнаем, вот мы дома что-то делаем, да, мы же узнаем по голосам уже даже. Ту же Семенову. Да. И ваши голоса уже просто, ты уже думаешь, что вот, оказывается, это же все индивидуально, и это все запоминается. Да. Его голос был всегда в одном, ну как сказать, в одном настроении, что ли. Потому что если человека можно как-то определить его настроение по голосу, по внешнему виду, Федор Владимирович никогда. Да, он приходил к нам, когда краеведы нам передали письма Сырникова. Там около больше 50 писем, чемодан привезли нам, вот Коли Сырникова. И вот он пришел, он говорит, ну это же вообще, это же уникальные документы. И он пришел, мы в кабинете директора записывали вот только оператор, он и я там под съемку делали, и все. И вот настолько, вот я тоже вспоминаю вот эту передачу, вот, настолько вот так вот хорошо, вот я даже смотрела потом в записи, вот такое ощущение, что я про себя рассказываю. Настолько я вот, я работала с этим документом, я же изучаю, я читаю все от буковки, от корки до корки, но настолько вот он умел поставить вот разговор, что как будто ты сам вот откуда у тебя что берется, ты вот сам просто рассказываешь и рассказываешь. Действительно, профессионал. Да, да. Даже на съемках он определял, что ему нужно, для чего ему нужно, выезжает в командировку, если это, например, ну, на природе, скажем так, да, они снимают краеведческую передачу. И он сразу оператору говорит, этот план, да, все. Если оператор увлекается, начинает что-то снимать, говорит, тебе это нужно? Нет, мне это тоже не нужно. Когда он снимал, четко знал, что ему нужно. Когда он снимал вот про нас фильм, и в нашем кабинете, он как бы за рабочими местами снимал, и у нас был такой цветочек, фиалка, и часы настенные были. И он ему говорит, фиалку крупным планом и часы крупным планом. Ну, потом они вышли, и мы так еще переглянулись, ну, зачем ему фиалка, что цветов никогда не видели. Но он потом в процессе фильма, он так вставил вот эту вот фиалку, вот именно вот куда надо было, и часы, что они показывают отчет времени. Когда он начинает говорить про архив, что отчет времени пошел, это уже история. То есть прошлая минута, она уже не вернется, и нельзя повторить, это уже история. И мы когда смотрели фильм, мы вообще были поражены просто. Он каждому своему слову по тексту он подбирал четкий конкретный план. И это действительно очень дорог его опыт для нас. Вот видите, как хорошо, что мы сегодня про него вспомнили. Такой светлый человек. Да. Мы, конечно, формируем там, я формирую папку с его документами. Краеведы, все, что было у них, они принесли нам. Потом вот какие-то материалы у нас были в архиве. Мы формируем, но этого мало. Мы должны его биографию написать. Мы должны, вот знаете, именно вот, ну, чтобы вот, я не знаю, какой-то... Он достоин того, чтобы вот его документы навечно, не вот не в личном архиве, не в семейном, а вот у нас здесь в городе остались. Действительно, потому что есть чем поделиться, есть что рассказать. Так что я призываю ветеранов телевидения,
и не только, вообще людей, которые, которые именно писали свое имя в историю нашего города, пожалуйста, передавайте документы. Есть у нас коллекции, вот мы можем коллекцию работников телерадиокомпании. Хорошая идея. Это будет замечательно, это будет замечательно. И про это можно будет рассказывать и рассказывать. Тем более, только на 60-летие и на 100-летие тоже. Кто-то будет, уже не мы, но кто-то уже возьмет документы. Прекрасную передачу можно будет сделать. Дарья. Действительно. Спасибо большое, уважаемые телезрители. Номер студии 53-15-64. Казахстанскому телевидению 60 лет. Вспоминайте историю, звоните к нам, делитесь своим мнением. Ну а мы хотим поблагодарить вас, Наталья Владимировна, за участие в нашей программе. Какие пожелания будут зрителям? Зрителям я желаю беречь документы, очень, очень трепетно относиться к своим документам. Это пользуясь своей профессией, потому что это очень сложно восстанавливать. Я мира желаю, хорошего настроения. Смотрите телеканал «Семей». Спасибо большое. Спасибо. Ассаламу алейкум алашырты, қайырлы таң құрметті семейліктер. Семей телеарнасының тікелей эфирінде сәлем Семей бағдарламасы. Алдағы 2 сағат көлемінде біз әсия әріптесіміз екеуміз сіздермен бірге боламыз. Бүгін күн дүйсенбі, аптаның басы. Сіздер үшін осы апта тек қана берекеге, мерекеге толы болсын, ағай. Салем, Семей! Вас приветствует Куаныш и Асия. Еще ровно час мы с вами общаемся на тему передачи «60 лет казахстанскому телевидению». Мы вспоминаем историю. Звоните к нам, присоединяйтесь к беседе, делитесь своей историей, своим мнением. Номер в студии 53-15-64. После же мы проведем третий час программы «Телевикторину». «Час удачи» — это традиционная викторина в прямом эфире, где мы задаем вопросы, вы на них отвечаете, позвонив к нам в прямой эфир. Ну а в конце передачи разыгрывается приз, предоставленный спонсором. Аленда, хабар мизды бүнкін карнылған, хабарай мәліметмен сіздерді таныстырып өтпекпіз. Прогноз погоды на 12 марта. Карауле небольшой снег, днем 16, ночью 19 градусов ниже нуля. В Абрале переменная облачность, днем столбики термометра покажут 17, ночью минус 20. Бескарагай небольшой снег, днем температура воздуха минус 12, ночью минус 15. Бородулики возможен снег, днем синоптики обещают минус 13, ночью минус 15. Колбатау небольшой снег, днем синоптики прогнозируют минус 13, ночью минус 18. Копекта облачно, днем 13, ночью 18 градусов со знаком минус. В Уджаре переменная облачность, днем около нуля, ночью минус 8. В Аксувате переменная облачность, днем 13, ночью 16 градусов ниже нуля. В Аягузе облачно, днем минус 16, ночью минус 19. В Семее пасмурно, днем температура воздуха минус 11, ночью минус 15. В Усть-Каменогорске малооблачно, днем 13, ночью 18 градусов ниже нуля. В Курчатове небольшой снег, днем синоптики обещают минус 12, ночью минус 15. Міне, құрметті көрермендер, бүгін күнге арналған ауа-райы мәліметімен таныс болдыңыздар. Ал бүгін тарихтың еншісінде қандай атаулы елеулігіндермен есте қалды, алаштың ай тулы күнайдарынан білетін боласыздар. В 1519 год Эрнан Кортес высадился с отрядом испанских конкистадоров на территории нынешней Мексики. Год 1912 в Соединенных Штатах Америки основано движение The Girl Guides, впоследствии названное скаутским. В 1925 году родился Генри Максвелл Демпси, более известный под псевдонимом Гарри Гаррисон, американский писатель, фантаст и редактор. В 1947 году президент Соединенных Штатов Америки Гарри Трумэн публично выдвинул внешнеполитическую программу сдерживания СССР, названную впоследствии доктриной Трумэна.
1963 жылы Астана қаласының әкімінің орынбасары, Қазақстан жастар одағының мүшесі Ермек Аманшаев дүниеге келді. 1964 жылы Қазақстан Республикасының премьер-министрінің орынбасары, ауыл шаруашылығы министрі Өмірзақ Шөкеев дүниеге келді. 2005 жылы Қытайда қазақ диаспорасы Наурыз мейрамын атап өтті. Міне, құрметті көрермендер, бүгін тарих беттерінде осындай атаулы елеулі күндермен есте қалған екен. Бүгінгі біздің тақырыбымыз қазақ телевизиясына 60 жыл. Телевизия туған күннен бастап адамзатты таңырқат келе жатқан құбылыс. Ол техникалық жағынан қиял жетпес мүмкіндіктерді ашып, көз ілеспес жылдамдықпен адуынды қарқынмен жаңғырып, дамып келе жатқан жаңа өнер ретінде бүгінгі күнге дейін жеткен ерекше құбылыс деуге болады. Действительно, март получается весь месяц праздничный, начиная с 1 марта, дня благодарности, и заканчивая Наурызом, да, последними днями месяца. И 8 марта отмечается день телевидения, день появления казахстанского телевидения, потому как ровно 60 лет, 8 марта, в эфир вышла первая казахстанская телепередача. И сегодня мы говорим об истории казахстанского телевидения, которое сегодня отмечает свое 60-летие. Звоните к нам, присоединяйтесь к разговору, набирайте номер телефона 53 15 64. Тікелей эфирде телефон номеріміз 53 15 64, ал енді біздің бағдарламамызды дәрігердің кеңес айдарымен әрі қарай жалғастырамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар, бізбен бірге болыңыздар. В зимний период в травматологический пункт в основном обращаются пациенты с ушибами, переломами, вывихами конечностей, да, в основном. Это все зависит от наших погодных условий. Чаще всего люди ломают запястье, голеностопный сустав. Это связано с тем, что во время падения выставляют конечности, да. Наш травматологический пункт является одним травмпунктом в городе, которая обслуживает взрослое население. Здесь оказывается экстренная травматологическая помощь всем пострадавшим, вне зависимости от пола, возраста. Работаем мы без выходных, без праздников. Вот. 24 часа в сутки, как я говорил. К нам же обращаются пациенты с отморожением, с ожогами первой и второй степени. То есть те пациенты, которые могут получить помощь амбулаторно. Не стационарную помощь. Это ожоги, отморжения первой и второй степени. Если вы получили травму, все-таки упали, то в первую очередь, первые часы нужно конечность обездвижить, постараться, покой, приложить лед на ушибленный, поврежденный участок тела. И, соответственно, обратиться в больницу, либо вызвать скорую, если сами не можете ходить. Рекомендуем пациентам желательно не выходить во время гололеда. Если все-таки возможности нет, не выходить, то одеть удобную, не скользкую обувь, либо одеть ледоступы, которые сейчас есть, на обувь одеваются. Передвигаться желательно группами, да, за ручку держаться, так меньше человек падает. Стараться ходить, переступая, то есть мелкими шагами по льду. Вот. Но если все-таки случилось, то наши двери всегда открыты для пациентов. Могут в любое время обратиться. Превалирует количество у нас женщин среднего возраста, в основном с переломами лучезапястного сустава. В основном связано из-за чего женщины, потому что у них обувь неудобная, на каблуках часто ходят. Мужчины у нас чаще автолюбители, все на машинах ездят. Соответственно, процент женщин, которые ходят пешком, больше. Соответственно, и больше обращается в травмпункт. В лечении и реабилитации травматологических больных мы используем в своем отделении новейшие физиотерапевтические аппараты. И один из видов лечения – это у нас импульсная магнитотерапия. Эта процедура, она довольно распространена, так как имеет очень мало противопоказаний и дает замечательный эффект лечения таких пациентов. Аппараты серии Артромод, они предназначены для разработки поврежденных суставов путем пассивного воздействия на суставы, то есть они не вызывают активного сокращения мышц, и мы можем использовать их в ранний период восстановительный для профилактики осложнений, связанных с длительной иммобилизацией травматологических пациентов. Вот все эти пациенты, они предназначены для разработки различных суставов. К примеру, плечевой, локтевой,
Это уже тренажеры, тоже предназначены для пациентов нашей больницы, кардиологических, эндокринологических, пульмонологических. Міне, құрметті көрермендер, сіздер жаңа ғана дәрігерлер кеңес айдарын тамашыладыңыздар. Біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз Қазақ телевизиясына 60 жыл. Алғашқы кезеңде Қазақ телевизиясы негізінен ақпарат таратушы, бұрыннан бар кино, театр туындыларын әр үйге жеткізетін техникалық мүмкіндіктерді ғана пайдаланған болатын. Одан кейін жалпы кино таспаларға жедел түсірілген тележаңалықтар, жылжымалы телестанциялар арқылы оқиғаның ортасынан жүргізілген телерепортаждар, студияның ішінде қойылған әртүрлі жанрдағы телетуындылар алғашқы талпыныстар еді. Ол келе-келе шығармашылық ізденістерге ұласты. Алғашқы телеспектакльдер, телефильмдер пайда болды. Балаларға, жастарға арналған хабарлар, оқулық бағдарламалар дүниеге келді. Міне осылай Қазақ телевизиясы қалыптасты деуге болады. Уважаемые телезрители, мы продолжаем нашу беседу. В студии у нас руководитель отдела Центра документации новейшей истории Лаура Кадырова. Доброе утро. Хайрлтан, хош келдіңіз, Лаура ханым. Өткен мерекеңізбен, келе жатқан мерекеңізбен, шынжүректен құттықтаймыз. Лаура ханым, бүгінгі біздің тақырымыз Қазақ телевизиясына 60 жыл. Енді тарихты айтқанда әрқашанда ол бір мұрағатпен бір байланысты деп отыр. Өткен тарих ол біздің өткеніміз, өткенсіз болашақ болмайтын сізді бәріміз жақсы білеміз. Жалпы Қазақ телевизиясына 60 жыл. 60 жылда көптеген жетістіктерге қол жеткіздік. Жалпы мұрағат пен телевизияның қандай қарым-қатынасы бар? Сол туралы сіз баяндап айтып берсеңіз. Әрине, жаңа мұрағат дейміз. Мұрағат бұл тарихты сақтайтын қойма деп айтамыз. Жалпы айтамыз, адамдар тарихты жасайды, ал архивтер сақтайды деп. Сіздердің телевидение жүйесінде, жалпы тележүргізушілердің телевидение сол сақталып жатқан тарихты халыққа жеткізетін қазына қойма болатын болса, ал сол қазынаны тұрақты өмір бойлыққа сақтайтын, келешек ұрпаққа сақтайтын ол әрине мұрағат болып табылады. Сондықтан осы телевидение мен архивтің арасындағы үлкен байланыс осында жатыр ма деп мен өзім ойлаймын. Негізінен архив тек қана көп адамдардың бойында түсініп қалыптасқан құжаттарды ғана сақтайды деп. Бізде тек құжаттар сақталмайды, оның ішінде кинопленкалар сақталады, дисктар сақталады, үнтаспалар, осының барлығы фотосуреттер біздің архивтің тұрақты мемлекеттік сақтауында тұрған дүниелер. Әрине, оны кім жасайды? Қазір телевидение жүйесіндегі журналистер жасайды, тілшілер, және де әуесқой, қазір бізде көптеген әуесқой жаңаға фотоға түсіретін адамдар, жалпы әуесқойлар дейміз, олардың да барлық жаңаға түсірген бейне таспалары да сақтауға келіп жатады. Енді жалпы бүгінгі тақырыптарыңыз Қазақстанның телевидениесінің 60 жыл дейміз. Әрине, 60 жылдың ішінде жаңа елде ел жаңарып жатыр дегендей, жаңа технологиялардың, жаңа техниканың дамыған заманында біздің Қазақстанның телевидениесі өте қарқынды дамып келе жатыр. Ол өте біз үшін қуаныш деп ойлаймын. Представляете, если бы мы до сих пор все писали на кинопленку, вам пришлось бы для нас специально достраивать отдельное помещение. А сейчас все хранится в цифровом варианте, да, на цифровых флешках, на цифровых носителях. Это гораздо проще. Но вот документы, очень важные документы, они также хранятся в архиве, связанные с историей нашей телестудии. Жалпы, енді біз айтамыз ғой, мына мемлекеттік тұрақты сақтауға арнайы жоспармен бекітіліп келетін мекемелердің құжаттар сақталып жатады. Жеке жаңағы дело по личному составу жеке құрам бойынша құжаттар бұлар өздеріңіздің мекемелеріңізде сақталып тұр қазіргі таңда. Ал біздің архивте бұрында осыдан біраз жылдар бұрын бұрынғы ескірген кинопленкалар тапсырылған екен. Ол ескі пленкалардың ішінде жаңалықтардағы шығарған сюжеттер, мүмкін бір документалды фильмдер болуы мүмкін. Бірақ бұл жерде бір өте өкінішті жағдай, сол ескіріп кеткен кинопленкаларды оқитын аппарат жоқтың қасы. Олар бізде қазір тұр.
мемлекеттік сақтауда. Бірақ оны оқу үшін, оның ішінде не бар, қандай дүниелер жазылған, біз ол туралы біле бермейміз, жаңағы аппараттың жоқтығының кесірінен. Мұнда аппараттар жоқ сізде? Мұнда аппараттар бізде жоқ. Бұрында енді ескі пленкаларды жайғаны оқитын, айналдырып отыр, бейнесін ғана көруге. Ал негізінен толығымен оқып, онымен танысуға ешқандай мүмкіндік жоқ. Сондықтан тек қана сондай пленкалар біз қазір сақталып отыр, бар. Ал бірақ біз енді қазіргі таңда сіздердің осы мекемелеріңізде қаншама тілшілер жұмыс жасап жатыр, иә? Сіздердің өздеріңіздің қолдарыңызда бар, фотосуреттеріңіз бар, бірнеше сюжеттерді түсірген фильмдеріңіз болуы мүмкін, жаңағы флешкада болсын, дискке жазылған дүниелер болсын, бұларды біз қазіргі таңда өзімізге жинастырып жатырмыз. Көп барған жерлеріміздің барлығында кез келген адамдарға айтамыз, қолдарыңызда біздің тарихқа байланысты қызықты оқиғалар болатын болса, фотосуреттер болатын болса, міндетті түрде архивке хабарласып, құжаттарыңызды тапсыруларыңызға болады. Біз қазір мына сіздердің Қазақстан Семей теле арнасының жаңағы мекеменің коллекция фондов демек айтамыз, қорлардың жиынтығын ашып, соған көптеген құжаттарды жинастырып жатырмыз. Ол енді келешек ұрпаққа, міне біз қазір қазіргі таңда Қазақстан телевидениесінің 60 жылдығын тойлап отыратын болсақ, алдымызда әлі бір ғасырлық тойын, да? 100 жылдық, әрине, 100 жыл, 150 жыл ұрпақ кеңейе береді, Қазақстан өркендей береді. Сондықтан біздің қазіргі отырған осы отырысымыздың өзі үлкен тарихты көр деп ойлаймын. Осы тарихтың өзін сақтау үшін әрине мемлекеттік тұрақты бір жерде болу керек қой. Ол мемлекеттің тұрақты сақтауына келген дүние, ол ешкімнің қол сұға алмайды, оны ешкім ала алмайды. Тек қана жаңа көріп, өзіне көшірме ретінде қарап, сол оқиғамен танысуына болады. Сондықтан біз қазір үлкен жұмысты қолға алып жатырмыз. Тек қана әрбір мекеменің емес, жеке адамдардың тарихқа еңбегі сіңген ақындар, жазушылар, педагогтар, дәрігерлер, кез келген адамдардың, халыққа өзінің үлесі тиген адамдардың жеке қорларын жинастырып жатырмыз, және де жаңағыдай қор коллекцияларында жинап жатырмыз. Мен ойлаймын, осы сіздердің бүгінгі теле бағдарламаны пайдалана отырып, өздеріңіздің бұрынғы ардагер жаңағы тілшілеріңіз болды, теле жүргізушілеріңіз, иә, сол кісілердің өміріне қатысты құжаттарды тапсырсаңыздар, фотосуреттерін, қандай наградалары болды, енді бірнеше құрметке ие болды ғой ол кісілер, иә, өз заманында. Сондықтан мақтау қағаздары болсын, төс белгілері болуы мүмкін. Олардың тек қана кейбір адамдар ойлайды, оригинал түп нұсқасын беру керекпіз ба деп. Түп нұсқасын егер беріп жатса, ол оған да біз қарсы емеспіз, бірақ ол түп нұсқасын өзінің үйіне қалдырып, көшірмесінде беріп тапсырса, ол да үлкен бір құнды дерек болып табылады. Мысалы өздеріңізде, сіздің өзіңіздің мысалы жүргізген қаншама еңбектеріңіз болатын болса, фотосуреттеріңіз, мынау күнделіктеріңіз жазып тұрған сюжетке дайындық, мысалы алдарыңызда әрбір эфирге сценарий жасайсыздар, иә, міндетті түрде. Сондай қағаздарыңыздың барлығын тапсырсаңыздар, бұл болашаққа үлкен бір құнды деректер болып қалатын. Құрметті көрермендер, біздің Семей телеарнасының көріп отырған көрермендеріміз, оның ішінде ардагер журналистер, осы Семей телеарнасында жарты ғасырға жуық тарихы бар телеарна, осы телеарнада қаншама белді журналистер қызмет атқарды, қанаттанып биікке көтерілді, бүгін таңда Астана, басқа қалаларда қызмет етіп жатқан жандары бар. Солардың жалпы туыстары, жақындары көріп отырса, осы Семей телеарнасында қызмет еткен бір тарихи сәттің куәсі болып, сол суреттері болса, жасаған бір жұмыстары болса, сюжеттері болса, бағдарламалары болса, міндетті түрде қазіргі заман тарихы құжаттандыру орталығына келіп тапсырсаңыздар, құбақып нұр үстіне нұр болатын еді. Өйткені ол күнгі тарих, ол күнгі жұмыс бүгінгі тарих болып есептеледі. Сондықтан ол келешек ұрпаққа керек. Бұйырса алла жазса, енді қазір қазақ телевизиясының 60 жылдығын айтып жатырмыз, 40 жылдан кейін бір ғасырлық той болды. Осы бір ғасырлық тойда сол дүниелер көрсетсек, үлкен бір жеміс болды деп ойлаймын. Сол кездегі ұрпақ, осындай телевидение бар екен, осындай журналистер болыпты деп бір еске алып отыр, дұрыс емес пе? Әрине, дұрыс айтасың. Енді бір күндік тарихтың өзінде мысалы талай сыр жатыр деп ойлаймын. Кезінде біз өзіміз қазір телевидениеден көріп жатамыз ғой, ардагер жаңағы тележүргізушілер
қазір қаралысыңыз ақсақалды қариялар апаларының yeah. кезінде өздеріңіз секілді, өзіңіз секілді жап-жас болған адамдар қаралысыңыз енді әрине сондай бір керемет құбылысты көруге болады. Әрине yeah. ол қалай сақталынады? Міндет түрде ол архив мұрағат арқылы. Қазір ұлттық арна арқылы кезінде жалпы эфирде болған белді журналистердің мысалы жүргізген хабарларын көрсетіп жатыр үлкен жаңалық. Сол елеп біз әрі қарай жалғастырып, Семей телеарнасы жалпы тарихы бай деп айтып жатырмыз ғой. Семей телеарнасының 30 жылдығын орай түсірілген мерекелік жалпы үлкен бір бағдарлама дайындалған болатын. Соны қысқаша сюжет ретінде дайындаған едік, көрермендерге ұсынсақ деп отырмыз, бірге тамашалап көрейік. Я телезрителей смогу заверить, что вот новое поколение журналистов, операторов, вот такие как Айнура, вот они у нас очень талантливые люди, и я уверен, что телевидение, которое они будут делать, программы, которые они создают и еще будут создавать, будут очень интересны. И я желаю тебе, Айнурочка, больших творческих успехов, чтобы, как сказать, нести эстафету, а нам смотреть и радоваться вместе с телезрителями. Мне біздің семей облыстық телерадиокомпаниясына 30 жыл толып отыр. Осы мерейтой қарсаңында мен өзім әріптестерімді, өзімізден үлкен ағаларымыз бен әпкелерімізді жастардың атынан құттықтағым келеді. Оларға әрқашанда дендеріне саулық, отбасыларына, жанұяларына бақыт, шаттық және еңбектеріне тек қана творчестволық табыс қана тілегім келеді. Мен де осы Маржан сөзіне қосыла отырып, барлығын құттықтаймын, зор денсаулық, мол бақыт тілеймін. Ну, молодости все присуще. Так вот я и говорю, мы передаем молодым эстафету вам держать. Спасибо. Ну, я могу сказать, что в наше время такое нестабильное, можно сказать, и 30 лет такой юбилей, поздравить всех, пожелать им здоровья, самое главное, потому что здесь люди проработали по 10, по 20, по 30, в общем, лет. И самое главное, что многие сюда пришли сейчас на этот юбилей, и видел веселые лица, именно радостные такие, ходил по рядам, и видно, что радость еще не угасла в людях. И пусть эта радость всегда будет у них. Спасибо. Я присоединяюсь ко всем поздравлениям и пожеланиям своих ровесников и коллег и хочу лишь добавить, что в человеческой жизни 30 лет всегда считается расцветом физических и моральных сил, сопровождается всплеском творческих возможностей. Надеемся, что это же определение можно отнести и к 30-летнему юбилею Симпатинской студии телевидения. Казалось бы, на этом можно было и закончить передачу, если бы не еще одна глава. Міне бір керемет тарихи сәттің куәсі болғандаймыз. Семей телеарнасының 50 жылдығын, 30 жылдығын атап өткен сәттің қысқаша сюжетті тамашаладық. Ол кезде қарауытсақ үлкен коллективті үлкені 100-ден артық адамдар қызмет етті, өйткені ол белгілі жайт. Ол кезде Семей облыс болатын, облыс тарағаннан кейін біздің арнамыздың да жалпы штаты азайды, журналистер жалпы жұмыстан қысқартылды дегендей. Міне құрметті көрермендер, облыс болып тұрған кезде Семей телеарнасы жалпы Қазақстандағы белді телеарналардың бірі еді, әлі де белді телеарналардың бірі, бірақ адам санының аздығына байланысты көптеген дүниелер қол байлау болып жатады, бұл енді жасыратын нәрсе емес. Міне сондықтан да жалпы Семей телеарнасында бір қарағанымыз жалпы олғы үлкен кісілер, қазір теледен жасап бара жатқан сияқты менің ойымша. Областная телестудия могла себе позволить такой штат. Сегодня, конечно же, в три раза, если не в четыре раза,
меньше работают на данный момент на нашем канале людей, но мы работаем, мы продолжаем вести историю семипалатинского телевидения, на сегодняшний день семейской телестудии. Действительно, за историю казахстанского телевидения, за эти 60 лет, телевидение подарило зрителям плеяду просто творческих, талантливых журналистов, да, замечательных программ, передач, фильмов. Было очень много сделано. И наша телестудия, которая была четвертой в республике, тоже внесла свою лепту в развитие казахстанского телевидения. Мы вспоминаем Субботина, да? Его прекрасный голос, узнаваемый, наверное, я не знаю, во всей области. И, наверное, по голосу действительно многие определяют и сразу вспомнят, что это диктор семипалатинской телестудии. Очень много известных журналистов. И Федор Владимирович Занарин, о котором мы говорили, вот с Натальей Владимировной, Надежда Алексеевна Семенова, Зульфия Калина, Амарова и многие-многие. Это я говорю сейчас о тех, с кем мы поработали. А сколько ветеранов было до нас, которые оставили, скажем, и мы так, когда-то станем ветеранами. Традиции, свои лучшие традиции, свой опыт. Ветеран, мысалы, сіздерге, қазір сіздер сол кісілердің кейбір жаңағы сондай бір тәжірибелерін меңгерген деген секілді жаңа Федор Занаринді айтып отырмыз. Сол кісі біздің қазіргі заман тарихын құжаттандыру орталығына 90 жылдық мерейтой өткен болатын. Сол 90 жылдық мерейтойға үлкен бір документалды фильм түсірді. Ол фильмді біз қазір кез келген Қазақстанның түкпір-түкпіріне көрсетіп жүрміз. Біздің архивте осындай болған деп. Кейін енді жаңағы Федор Михайлович, иә? Федор Владимирович. Федор Владимирович. Дауысын жаңа айтып отырмыз. Құлағымызға әбден жатталып қалған. Тіпті сырттан өзің көрмесек те дауысын естісін болса айтамыз. Мына кісі біздің үлкен бір теле жүргізуші журналист ағамыз еді деп. Әрине ондай ардагерлер көп. Кейінде сіздер сондай ардагер журналистер, тілшілер болып жүресіздер, енді әрқайсыларыңыздың дауыстарыңыздан танитындай. Мысалы қарап отырсақ, сол кезде және 20 жыл бұрынғы түсірілген хабар ғой, және 30 жылдық мынау арналған семей телеарнасын қарасақ, үлкен үлкен адамдар, 40-тан асқан жандар жалпы телевидение қызмет еткені. Ал бүгінгі таңда жастар орын басқан сияқты, көп жерде қарасақ жастар қызмет етіп жатыр. Жалпы басшылар да жастар, қызмет етіп жатқан адамдар да жастар, журналистер де жастар деген сияқты. Кейде ойлаймыз, осындай ағалардың мүмкін бір әттеген ай дегенсіз, осындай ағалардың ортасында жұмыс істеген кезде мүлдем көп деген бір тәжірибе жинақтау үшін едік деген сияқты. Өйткені ұстаздың алдын көрген жандар әрқашанда жалпы белді журналистермен қызмет еткен жандар бір тәжірибе жинақтайды деп өзім ойлаймын. Жалпы енді өз басым енді Алматыда жалпы Қазақ ұлттық университеті журналистика факультетін бітіргеннен кейін жалпы қазақ жалпы журналистика ұстаханасына айналған белді журналистермен қызмет атқардым. Оны өзім ерекше мақтан тұтамын. Мысалы Серік Жанболат ағамызбен қызмет атқардық. Одан кейін телевидение қазір істеп жүрген белгілі журналистермен қызмет атқарған және бірақ сол алған тәжірибе мысалы осында істеп жүрген кезде Сайраха Жоспаңызды, Альмира Күрмұхамедова және айтып отырған Федор Владимирович Занарин ағамыздан көп нәрселер үйрендік, көп нәрселер үйрендік. Қазіргі арнамыздың басшысының орынбасары Ержан Өміржанұлынан көп мысалы дерек фильмдерді қалай жасау керек екенін үйрендік. Одан кейін Нұргүл Құлайбергенқызынан, өйткені біз келген кезде жаспыз, телевидениені енді білмейміз, қыр-сырын жөнді білмейміз, бірақ істесек те аз ғана уақыт істеген шығармыз. Сол кездің өзінде көптеген дүниелерді үйрендік. Мысалы бұл менің ойлаймын, телевидениеде жалпы кейде ойлап жатады, телевидение жастар істейтін жер. Жоқ, телевидение үлкен адамдардың істегені дұрыс. Өйткені жастар үлкендерге қарап бой түзейді, үлкендерден қарап үйренеді, тәлім тәрбие алады. Егер де бірден жастардың ортасына түсіп кетсек, үйрететін адам жоқ. Кімнен үйренеді? Өз білгенін істейді. Өйткені ол дұрыс емес. Иә, халық көріп отыр, халық бағасын. Университетте теориялық білім алады адам, иә, жастар. Сол теориялық білімді іс тәжірибеде көрсетіп, сонымен бір-бірімен ұштастырып отыратын болса, үлкен бір деңгейдегі маман шығады ол міндетті түрде. Ал енді былай сырт көзбен қарасаңыз, қазір телевидениеде жастар көп дейміз, ол менің жеке өзім пікірім, иә. Әрине жас, ол әдемі, көрінгенге әдемі, сөйлеген сөз әдемі, әрине жас. Ал енді ересек адамдар кішкене сырт көзбен үлкен адам ғой, неменеге телевидениеде отырады деген пікірлер қалыптасып жатады. Ел арасында неше түрлі әңгімелер де болады, сөздер де болып жатады, иә. Бірақ дегенмен ол кісілердің басынан аяғына дейін тұнып тұрған тәжірибе бар.
Сол тәжірибені жастарға біраз көрсетіп жіберетін болсақ, жастардың өзінен де сондай өзі келбеті жас болса да, ісі сондай бір үлкен тәжірибелі адамның ісін көрсетіп тұрса, ол тіпті керемет нұр үстіне нұр деп айтамыз. Енді көбіне жаңа айтамыз ғой, алдымыздағы бейне сюжетті көрдік Қазақстан телеарнасының 30 жыл болғанда деп, иә. Көп адамдарды көріп отырмыз, бәрі сондай үлкен адамдар. Енді қазір қарайтын болсақ, адамның биологиялық жасы қазір енді 40-тан асқан адамның өзі не былай сырттан қарасаңыз бір 10 жасқа кішірейтуге болады. Бұрынғы адамдардың барлығы өз жастарынан көп үлкен көрінетін. Ересек көрінетін. Әрине ересек көрінетін. Қазір 40-тан асқан адамды былай қарасаң мен 40-танмын деп айтамыз. Бірақ ол адамға қарасаң бір 30-ның ішіндегі адам. Ақыл мен ой сай келмей жатыр. Сөйлеген сөз сай келмей жатыр мүмкін. Ол сондықтан сондай жағдайларды былай қарап отырсақ, әрине ер үлкен жаңағы тәжірибесі мол адамдардың арасында, жастардың арасында міндетті түрде жүрген дұрыс. Қазір енді көнекөз қариялардың саны азайып бара жатыр. Ол кісілердің өзде тұнып тұрған тарих мысалы үшін, олардың көрмеген, көп адамдар көрген жоқ жастар деп мысалы. Сондықтан кез келген дастарханның саны үлкен адамдар дейміз, үлкен адамдар. Сондықтан ересек біздің тілшілеріміз азаймас екен деп ойлаймын. Зейнетке шығып кеткен күннің өзінде де өзінің үйреніп білген іс тәжірибесін сол жастарға басып кетіп келе жатқан жастарға үйретіп отырса, ол тіптен керемет. Бізде бір телевидение саласына бір кемшін тұстары бар. Жалпы зейнеткерлікке шығып кеткеннен кейін жалпы жаңа буын келген жастарды жалпы тәрбиелеу, бағыт-бағыт тәрбиелеу, баздау сияқты. Өйткені мысалы шетел журналистикасын қарайтын болсақ, Американы алайық, мысалы BBC алайық, CNN алайық, газеттерін мысалы кейде қарап отырамын, мен Нью-Йорк Таймс пен Вашингтон Постты қарап отырамын, Таймс газеттерін мысалы ағылшын нұсқасын қарап отырамын, үлкен белді журналистер қызмет атқарады. Немесе Ресей телеарнасын алып қарайық мысалы, белді журналистер эфирге 40 жастан асқаннан кейін барып шығады, 30 жастан кейін асқаннан кейін барып шығады. Тіпті таңертең бағдарламаны алып қарасақ та үлкен ересегі жандар. Ал жас, біз сияқты жас журналистер қасында көмекші редактор болып қызмет атқарады. Бұл өйткені үйрену керек жас. Бірден келе сап, барлық сенікі деуге болмайды. Үйрену керек. Адам үйренумен өседі деген мен ойдамын. Өйткені бізде сол бір шәкірт тәрбиелеуі ақсап тұрған сияқты кішкене. Өйткені Ресейде мысалы Владимир Познерді мен үнемі YouTube каналынан ол кісінің үнемі сабақтарын қарап отырамын. Өйткені керек, өйткені мен бір нәрсенің шеберліктерін білгім келеді, қалай жүргізеді, қалай бағдарлама жасайды көргім келеді, сол үшін сол кісінің сабағын көрем. Ал қазақ телевизиясында ондай журналистер саусақпен саналады, тіпті жоқ деп, ол YouTube каналында бірде бір белді шеберлердің несін көрмейміз, қалай бағдарлама жасау керек екенін, кімнен үйренуіміз керек екенін, мысалы жол көрсетпейді, қалай жасау керек, ана кісі қалай сұхбат алу керек. Енді әр адамның әртүрлі ғой әдіс тәсілі, біреуге келеді, біреуге келмейді деген сияқты, бірақ ортақ бір дүниемен бөлісіп жатады мысалы. Мынау мен ойлаймын, зейнеткер адамдар тек сіздерде емес, барлық жерлерде солай ма деп кейде өкінішке орай, иә, әрине өкінішке орай. Зейнетке шығады, болды, мен кеттім, басқа керек емес деген секілді. Бұл жерде адамға байланысты ма деп ойлаймын, адамның өзінің ішкі жан дүниесіне. Егер ол адам сондай бір үйретем, біреуге берем, білімімді қалдырып кетем деген адамдар болатын болса, ол бәрібір жасайды. Сондықтан адамның өзіне байланысты, санаға байланысты, түсінікке байланысты ма деп мен ойлаймын. Көбінесе жаңа айтып жатырсыз, Қуаныш, шетелдің журналистері, иә, әрине әр нәрсенің өзінің шеберлігі болады. Адамның өзі келген мамандығын сүю керек па деп ойлаймын. Егер ол өзінің бітірген мамандығын ұнатпаса, көңіліне жатпаса, одан ешқандай тілші де шықпайды, одан ешқандай архивші де шықпайды, одан ешқандай педагог та шықпайды дегендей. Сондықтан адам өзінің мамандығын сүю керек па деп ойлаймын. Шымсық сойсада қасап сойсын дейді. Бүгінгі таңда жалпы журналистикаға, жалпы біздің ұстаздарымыз айтатын, көп жандар адасып келіп жатады деп. Адасып келіп жатыр дегеніміз, басқа мамандықты бітірген жандар журналистикаға ашылады. Өйткені журналистика мамандығы тек журналист факультетін, жалпы сол маман бітірген жандар болу керек дейді, ұстаздар айтады. Менің сөзім емес, жалпы біздің белгілі Намазалы Омаш ағамызды сөйтіп айтқан болды, бізге дәріс берген кезде сөйтіп айтатын.
шымшық сойса да қасап сойса деп. Бүгін таңда бір журналистиканы жалпы біраз құлдырау кезеңі болды қазақстанда. Ол өйткені ол басқа саланың адамдары келіп осы журналистика араласып кетіп жатыр мысалы. Сол банкте журналист отырса қалай мысалы, журналист әнші болып жатса қалай, басқалай елестетеміз. Сол сияқты біз кейде телеарнада мысалы басқа жұлдыздардың қызмет етіп жатуы, сол журналистердің орнын басып жатуы сол кейде ұстаздардың жоқтығынан ба деп ойлап қалам, осы жас журналистер тәрбиелеген ұстаздардың жоқтығынан ба деп ойлап қалып жатамын. Да, я хочу еще добавить вот о молодых журналистах, журналистах с опытом. Вот я не согласна с тем, что люди выходят на пенсию и сразу с ними нужно прощаться, да, освобождать место молодым специалистам. Для молодых специалистов у нас есть различные государственные программы, да, у нас есть возможности как-то трудоустроиться. Но вот специалисты, которые, если говорить конкретно, работают в творческой деятельности, такие как, например, телевизионщики, то они просто необходимы, необходимо их оставлять на рабочих местах при их желании, конечно же, и возможностях, потому что они должны делиться опытом. Вот были времена несколько лет назад, когда мы пережили, конечно же, просто страшное время, закрытие, но потом сокращение. Сократили не только штат, сократили многие передачи. И мы потеряли очень многое. Потеряли наши зрители, потерял город вообще многое. И, да, и ушли ветераны наши, ушли на пенсию. Хотя при их желании, при их согласии, вот они как раз-таки необходимы были нам и необходимы сейчас. Потому что их опыт, их умение, их профессионализм. Мы просто нуждаемся в этом, не только мы. Приходят молодые специалисты, которые, ну, можно сказать, что сложно осваивают, не имея возможности с кем-то пообщаться, да, что-то узнать, как это работает, специфику своей деятельности. Айтқанда негатив көп екен. Адамдарда өз-өзін жақсылыққа ұмтылу, бір позитивный өмір, жамандықты көрсе де, соны жақсылыққа бұрамын деушілер кішкене азайып төмендеп барады. Адамдарда агрессивность, бір сондай бір күйзеліс көп кездесіп жатыр. Бір-бірін таптау, жаншу сияқты жайттар көп. Мұндайда енді көбіне халықпен жұмыс істейтін әрине тілшілер, иә, тілшілер болғаннан кейін олар қаншама адамдарға кездесіп жатады. Сондықтан олар мен бір жағынан психологта болу керек секілді. Ашуланып, адуынданып тұрған адамды кішкене басын қарап қойып, кішкене мүлдем төмендеп қалған адамды көтері жеріп дегенде, иә, әрбір саланың өзі халықпен жұмыс істейтін адамдар мұндай жағдайды жақсы біледі. Көбіне енді тілшінің өзі келген адамға жаңағындай дұрыс жауап қайтармай, дұрыс оған сұрақсыз келген дүниесінде басқадай пікір алып кетіп жатқан адамдар болса, ол да біздің енді бүкіл тек бір адамға емес, бүкіл телевидениенің тілшілеріне атақ келеді. Мысалы айтады ғой, біздің қазақтың мақалында сөз қалмаған, бір құмалақ бір қарын май түсер дейді деген, иә. Кейбір адамдарды ондай мен өзім кездестірдім, бір журналистер сондай бір ұнамсыз жағдайларды кездесіп қалады да ойлаймын, бұрынғы ардагер тілшілер кетіп қалып, орнына жастар басып дұрыс болмай жатыр ау деген секілді сөз пікірлер де болып жатуы мүмкін. Сондықтан да мен ойлаймын, бұл әрбір тілшінің жалпы адамзат баласының өзінің санасына, ойына байланысты. Жалпы қазақта Мұқағали Мақатаев айтады ғой, ақыл айтып жүрмесе қасымызда, соңында орнайды жетімдік басымызға дейді. Иә, ақыл айтып жүрмесе қасымызда, соңында орнайды жетімдік басымызға дейді. Иә, шынында да ақыл айтып жүретін ағаларымыз, апайларымыз болмаса, нағыз жетімдік сол деп ойлаймын дейді. Өзің білме, білген тілін алма деген дүние қалыптасу мүмкін. Сондықтан да көрген, өмірлік тәжірибені көрген, қанша дүниені көрген, теория мен іс тәжірибені ұштастыра білген жандар ауадай қажет сияқты. Біздің қоғамға жалпы, әр біз тек қана журналистика саласына емес, барлық салаға қажет сияқты. Өйткені бізде бір кемшін тұстар бар, жастарға орын беру керек деген сияқты. Бірақ расымен де жастар қызмет ету керек, ол еліміздің болашағы. Бірақ сол білімді жастар болса, әрине орын беру қажет сияқты. Ал егерде әлі де қоғамға пайдасы бар, қоғамға әлі де бір жақсы дүниелерді әкелетін жандар болса, оларды өзектен теппеу керек. Оларды керісінше сол кісілердің ақылын пайдаланып, ақылын, қамқорлығын пайдаланып, жастарды сол арқылы тәрбиелеу керек деп ойлаймыз. Енді жалпы бұл телевидениеміз барлық салаға қатысты дүние деп ойлаймыз. Енді шынымен бүгін тақырыбын телевидение болғаннан кейін, енді қазақ телевидениесіне 60 жыл деп жатырмыз. Лаура ханым, өзіңіз бүгін таңда
қазақ телевизиясының жалпы қандар хабарлар жетіспейді, қарап отырса тарихы өңбетін болсақ, қымызхана, айтыс деген дүниелер болды, сұхбат бағдарламасы болды, өте бір керемет алды бақаған айгөлік керемет бағдарламалар болды. Бүгін таңда қандай бағдарламалар жетіспейді қазақ телевизиясы, сіздің көрермен ретінде пікіріңіз? Енді жалпы мен көп передачаларды қараймын, бірақ енді ешқандай менің көңіліме толып тұрған толмайды деп айтам ба, қалай, мысал үшін қалаулым деген көресіздер ме, осындай бір не бар екен, қалаулым деген. Көбінесе біздікілер шет өздері шығармайды, шеттен көшіріп, соның көшірмесіне келіп қазақшалап қояды. Сол қалаулым деген передачаны көріп отырып мен өзім ойладым, қандай қажеті бар мына нәрсенің бізге. Бұрында біздің қазақтың салт дәстүрінде қыз бен жігітке байланысты қойылған мынау хабар секілді, әр адам өзінің көзімен ақ бір бірін іздеп тауып алған. 18-19 жасқа келеді да жастар өздеріне жар іздеп келеді. Бұның қандай болашаққа пайдасы бар деп ойлаймын, білмеймін енді, ешқандай пайдасы жоқ па деп ойлаймын. Бұның керісінше біз бір демократия бетке айту деген ұғымды басқадай түсініп, басқаша ұғынып жатқан секілдіміз. Олар біздің менталитетке сай келеме деген дүние ғой. Әрине, мен соны айтқым келіп отыр, біздің қазақи менталитетке мүлдем келмейтін дүние секілді. Олар өзінің рухани жаңғыру емес, керісінше қаңғырып бара жатқан сияқтымыз. Керісінше мен осындай дүниелерге қаңғыртатын сияқты халықты байқаймын, қажеті жоқ дүние секілді. Ал жаңа өзіңіз айтқандай қымызхана дедік, иә, айгүлік дедік, иә, мұндай әрине біздің қазақи ұлттық санамызды, дәстүрімізді қалыптастыратын сондай бір әдемі хабарлар болса, ол да жақсы. Одан кейін мен тағы да қараймын, бұрында криминал болып жатқан сондай бір дүниелерді жасырын айтатын. Қазірдің өзінде жаңа айттым ғой, позитивный бір сондай бір негативті дүниелер өте көпті. Сондай жаңалықтарды көп беріп жатыр телевизордан. Былай адам жүйке жүйесін тыныштандыратын передача емес, керісінше үрей, қорқыныш, сондай дүниелер өте көп. Бір біріне қарсы ғой дейтін адамдар. Сондай дүниелерді кішкене азайтса деп, тәрбиелік мәні бар бағдарламалар көп. Тәрбие жағынан көп беретін сондай бағдарламалар болса, мысалы Асыларына деген телеарна бар, мен өзім соны қараймын, сондай бір демалып қаласың. Енді сол арнаның ішіне түсіп кету емес, кейде бір музыка каналдары бар, ол да керек. Адам музыка терапиямен өзін жандандырады, би болып жатады, биін көрсетіп жатады. Әрине көп, бірақ та біздің қазақ телеарнасында қазағымызға сай келетін сондай бір адамның жүрегін кеудесін жылтатын, ашуланып тұрса сондай бір передачалар болып жатса көбейсе жақсы болушы еді. Ал былай кез келген жаңалықты ашып қарасақ, кешке жаңалық тыңдаймыз, ойбай Қазақстанда анау біреуді өлтіріп кетіпті, біреуді біреу тонап кетіпті, біреудің нәрсесін біреу қара шалып алыпты, біреуде коррупция, біреуді жауып тастапты, біреуді осылай істеп тастапты. Осындай дүниелерді көп байқаймыз да, әрине ол да бір жағынан керек шығар, біреуге сен біреудің қателігін екіншісі жасамасын дегендей сабақ ретінде. Бірақ та содан қоғам түзеліп отыр ма, бірақ сұрақ жоқ, мәселе сондай болады. Қорқыныш көбейіп жатқан сияқты, көбейіп жатыр. Қазір қорқып жатқан жоқпын, менің ойымша ешкім бір бірінен. Қазір әркім өзінің ойына не келіп жатыр, соны жасап жатқан заман бөкет негізінде. Сондықтан ойлаймын, адамның ішінде да жүрегіне бір демеу беретін, сол телевизорға қараған кезде әрине бір демалып қалатын, мысалы мына жерде әдемі гүлдер тұр, бұның шығып жатыр, иә, мысалы былай сыртта қарасақ адамға дем береді, бір сезім береді. Сол секілді бір сондай бір тарихи жақсы адамның көңілінен шығатын бір теле передачалар болса өте тамаша болушы еді. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап көрейік. Доброе утро. Ассалаумағалейкум, сіз байланыстасыз, тыңдап отырмыз. Доброе утро, Қуаныш Асия. Поздравляю вас с 60-летием казахстанского телевидения. Спасибо. И я вот полностью согласен с гостью программы Зураханом. Раз анандай қалауым деген передача маған ұнамайды, сонда звандап мнениемді айтайын десем, бір названиеті тамай ақ қойдым сол передачаға.
әлгіндегі айтқан сөздеріңіз рас, ұшқандай тәрбиелік мағынасы жоқ бір передача, біріншіден. Екіншіден, анда отырған жастардың бір-бірімен сөзге келісіп жатқан несі телевидениені көрсетпетін нәрсемес сияқмағы. Сұрыптан әлгі айтқан мнениеңізді қосылармен. Ал енді сіз өз салаңызда жұмыс істедіңіз, осы мына қазіргі жастарға айтатын көп былайша айтқанда кеңестеріңіз бар екен. Сол кеңесті аямай әлде жеткізе беріңіз. Сізге зор денсаулық, табыс тілеймін. Рахмет сізге хабарласқаныңыз. Спасибо. Лаура ханым, сізге де көп алғысымызды айтамыз. Әрине, телевидение мен тарих етене тығыз байланысты деп ойлаймыз. Бүгінгі біз отырған хабардың өзі ертеңгі тарих. Сондықтан да Лаура ханым хабарымызға келіп, жалпы қазақ телевидениесі жайлы, бүгінгі қазақ телевидениесі жайлы, өткені жайлы, бүгінгі болашағы жайлы керемет сыр сұхбатыңызға алғысымызды білдіреміз. Көрермендерге айтар қандай тілегіңіз бар? Енді сіздердің передачаларыңыз жандана берсін деймін. Бірінші тілек, жұмыстарыңызға тілек. Әрқашанда осындай жүздеріңізде күлкі болып, халыққа нұр беретіндей қазақ телевидениесі жасай берсін дегім келеді. Әрқашанда игі істер көп көрсетіле берсін телевидение арқылы. Енді халық қайтарым жаңа айттым ғой, біз архив құжаттар жинаймыз, құжаттарды толықтырамыз, тарихтарды сақтаймыз деп. Сондықтан құрметті көрермендер, қолдарыңызда тарихи фото құжаттарыңыз болса, тарихи жазылған бір қағаздарыңыз болса, барлығын архивке әкеліп тапсыруларын өтінем. Архивке келіп түскен дүние ол тұрақты мемлекеттің сақтауында болады. Ол кейінгі біздің болашақ ұрпаққа үлкен тарихи құнды алтын қазына болмақ. Үлкен рахмет сіздерге. Мерекелеріңіз құтты болсын. Бүкіл сіздермен біздердің арасында, архив пен телевидениенің арасында үлкен байланыс жатыр. Шығармашылық байланыс кез келген мысалы мерекелік шараларды бірге жасап жатамыз. Сондықтан да шығармашылық табыстарымыз көп болсын деп тілеймін. Ұзағына сендірсін. Ұзағына болсын. Рахмет сіздерге. Мы благодарны Центру документации новейшей истории за вашу огромную работу, сохраняя историю нашего города, историю Семипалатинской телестудии. Спасибо.